оңтүстік кореяда бір тәулікте жеті мыңнан аса адамнан коронавирус анықталды ел премьер министрінің сөзінше науқастар күрт көбегендіктен ауруханаларда орын жетпей жатыр сондықтан билік ковидке шалдыққандарды үйлеріне және жекеменші клиникаларда емдеуге қосымша персонал тартатынын хабарлады коронавирус жұқтырғандардың 80 пайызы сеул мен оның айналасындағы аудандардың тұрғындары айта кетсек, пандемия басталғалы бұл елде 400 мыңға жуық адамға коронавирус диагнозы қойылған